Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Марат Жақсылық. Бүгінгі хабарда көретіндеріңіз. Бәріде ұлт саулығы үшін Алматы облысында 7 дене шынықтыру және сауықтыру кешені салынып жатыр. Сенат депутаттығынан үмітті. Алматы облыстық мәслихат депутаттары жоғарғы палатаға аймақтан Серікжан Бескемпіровтің кандидатурасын ұсынды. Онлайн қызметте оңтайландырылып жатыр. Елімізде мемлекеттік органдардың интернет ресурсы бірыңғай порталға көшті. Қазақстанда қалалықтар саны 60%-ға жақындады. Жалпы халық саны 18 миллион 711 мыңнан асқан. Оның ішінде қалалықтар 58.8%-ын құрайды. Мұндай деректі бүгін Қазақстан Республикасының ұлттық экономика министрлігінің статистика комитеті жариялады. Комитет мәліметінше 2019 жылғы 1 мамырмен салыстырғанда халық саны 242 400 адамға немесе 1.3%-ға өскен. Соңғы бір жылдағы көрсеткіш бойынша адам өсімі жағынан Нұр-Сұлтан, Алматы қалалары мен Түркістан облысы алдыңғы үштікте тұр. Мемлекет байлығы дені сау адам. Биыл Алматы облысында 7 дене шынықтыру және сауықтыру кешені ашылады. Бұл спорттық нысандар құрылысына шамамен 8 миллиард теңге бөлінген. Мердігер компаниялар мерзімінде біту үшін қауырт қимылдап жатыр. Қазақстанда 2022 жылға дейін 100 спорттық нысан ашылуы тиіс. Бұл арнайы жоба тұңғыш президент тапсырмасымен бастау алған. Тіпті бірнеше нысанның құрылысына елбасы жеке қаражатында бөліпті. Қарасай ауданына қарасты Шамалған ауылындағы спорт ғимараты соның дәлелі. Іші сырты барлығы халықаралық стандарттарға сәйкестендірілген. Жақында осындай кешен Ескелді ауданындағы Қарабұлақ ауылында қолданысқа берілмек. Қазірдің өзінде мұнда жұмыстың 85% аяқталыпты. Жұмыстың басталуы былтыр сентябрьдің 20 күні басталды. Енді срок бойынша 11 ай болады бізде. Октябрьдің 21-і бітіруіміз керек. Енді билға ойлап отырмыз. Августтың аяғында тапсырамыз деп. 3 залы бар. Общий үлкен залы бар. 43-24. Ол жа гандбол, мини-футбол дейді, баскетбол, волейбол. И барсовский залы бар. 24-16. Бүгінде мұндай спорттық кешендер Жетісу өңірінің 7 аймағында салынып жатыр. Олар Райымбек, Балқаш, Көксу, Ұйғыр, Қарасай және Ақсу аудандарында. Елімізде дене шынықтыру сауықтыру кешендерін салу, халықтың бұқаралық спортпен айналысуға жасөспірім ұлдар мен қыздардың жалпы халықтың салауатты өмір салтын ұстанып, спорт кешендерінде жаттығуына осындай жағдай жасалу тапсырылған болатын. Ол біздің Алматы облысы әкімі Амандық Ғабасұлының қолдауымен өте жақсы дамып келе жатыр, қарқынды дамып келе жатыр деп айтуға болады. Облысымызда 3591 спорттық құрылымдар бар, оның 8-і дене шынықтыру, сауықтыру кешендері. Жалпы дәл осындай спорттық кешен 2021 жылы Алакөл ауданында да қолданысқа берілмек. Мамандардың айтуынша, нысанның құрылыс жұмыстары басталған. Жалпы мұндай кешендер 2022 жылға дейін Алматы облысының барлық аудан қалаларында салу жоспарда. Меруерт Қыдырбайқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Алматы облысынан Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаттығына үміткер тіркелді. Ол Серікжан Бескемпіров. Бүгін мәслихат сессиясында кандидатурасы ұсынылып, депутаттық корпус тарапынан бір ауыздан қолдау тапты. Ол саяси додаға облыстық Нұр Отан партиясы атынан қатысады. Серікжан Ислямұлы 1960 жылы дүниеге келген. Инженер электрик мамандығы бойынша білім алған. Еңбек жолын Үштөбе қаласындағы ет комбинатында бастаған. Қызмет жолында өсе келе бірқатар жылдар Қаратал және Панфилов аудандары мен Текелі қаласын басқарды. Қазір Алматы облысы әкімінің орынбасары қызметінде агроөнеркәсіп кешеніне жетекшілік етеді. Елбасы тапсырмасына сәйкес аймақта қызылша өндірісін жаңғырту ісінде айрықша үлес қосқан азамат. Оңтайлы онлайн қызмет. Елімізде мемлекеттік органдардың интернет ресурсы бірыңғай порталға көшті. Алматы облысының әкімдігі сайты да енді осы жүйемен қызмет көрсетеді. Өңірде болып жатқан жаңалықтарды, өзгерістерді уақытында www.gov.kz сайты арқылы білуге болады. Бұған дейін басты ресми ақпарат көзі саналған jetsu.gov.kz 12 маусымнан бастап жұмысын тоқтатты. Жалпы ғаламтордың бірыңғай тұғырнамасы үкімет басшысы тапсырмасымен қолға алынған.
Бүгінде оны қажетті контентпен толтыру жұмыстары жасалып жатыр. Мақсат азаматтар арасында сандық сауаттылықты көтеру, ал жаңа жобаны маусым айының соңына дейін облыстың барлық басқармалары меңгерулері дейіз. Артықшылығы бұл деген біріншіден толықтай ашық үкіметке байланысты. Байқасаңыздар, көп деген мемлекеттік органдарда сайт түсініксіз тілде жазылған, көп деген бұл ссылка дейміз, ссылкалар жұмыс істемейді, және де ақпарат толықтай қамтылмайды. Биылғы Қазақстанның үздік студенті Талдықорғанда оқиды. Ол Ильяс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің шәкірті Уәлихан Исалиев. Оның есімі 100 талантты білімгердің өмір дерегі жазылған кітап жинағына енді. Кіл жүйріктен кім жүйрік танылған жаспен тілшіміз сұхбаттасып қайтты. Бұл кітапқа 2020 жылғы еліміздің ең үздік студенттерінің өмірбаяны жазылған. Жинақта білімгерлердің жеткен жетістіктерімен қоғам дамуына қосқан үлестері жайында баяндалады. Қазақстанның үздік студенті 2020 байқауына қатысуға еліміздің жоғарғы оқу орындарынан 1000-нан астам жастан өтініш келіп түскен. Әр студенттің таланты, талабы Білім министрлігі жанынан құрылған республикалық комиссияда қаралған. Іріктеуден Жетісу мемлекеттік университетінің шәкірті Уәлихан Исалиев та сүрінбей өтіп, үздік студент атанып отыр. Қазақстанның үздік студенттерінің қатарында болу мен үшін үлкен мәртебе. Ол жолда маған көмектескен мұғалімдеріме, яғни ұстаздарыма алғысымды айтам. Олар бізге, яғни карантин кезінде де үздіксіз білім берді және қарым қабілетімізді арттыруға бар үлестерін қосты. Біз олардың үмітін ақтауға әр уақытта дайымыз. Уәлихан Исалиев, үшінші курс студенті, Ильяс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде құқықтану мамандығы бойынша білім алады. Мектеп қабырғасынан бастап көптеген байқаулардың жеңімпазы атаныпты. Уәлихан Жас Отан, Жалын, Жас Қыран, Жастар қанаты сынды ұйымдарда қызмет етіп, белсенділігімен көзге түскен. Уәлиханның жетістігімен ұстаздар да мақтанып отыр. Студентім жайлы айтып кететін болсам, өте еңбекқор, білімқор. Жаңағы Қазақстанның саяси өміріне, жастардың саясатына белсене қатысады, университетіміздің қоғамдық өміріне атсалысады. Исалиев Уәлиханның болашағынан зор үміт күтеміз. Аталған халықаралық байқауды Білім өркениеті ұлттық инновациялық ғылыми зерттеу орталығы мен Үздік студенттер академиясы бірлесе қолға алған. Студенттер жоба аясында ғылым, өнер, спорт саласы бойынша бақ сынасыпты. Сонымен қатар ұйымдастырушылық қабілеті жоғары студенттер де байқауға қатысқан. Үздік танылғандары төсбелгі және бірінші, екінші, үшінші дәрежелі дипломдармен марапатталды. Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Облыстық мерейлі отбасы байқауына Панфилов ауданынан Мұхаммед Бековтер әулеті қатысады. Бұл шаңырақ аудандық сайысқа қатысқан 5 отбасының арасынан жеңімпаз атанып отыр. Сонымен өңірлік байқауда топ жарған жанияның мерейлі отбасы атануының қандай құпиясы бар? Тілшіміз айтып берсін. Мұхаммед Бековтер отбасы Қоңырелен ауылында тұрады. Бірлігі мен берекесі жарасқан бұл шаңырақ көпке үлгі. Әулетте қазақы салт-дәстүр мен әдеп ғұрып биік сақталған шаңырақтың үлкені Несіпбай ата. Өмірлік жолдасы Бәтжан Оразбаева мен отау құрғанына 55 жыл болған. Отағасы 42 жыл білім саласында қызмет еткен. 14 жылын ынталы Қоңырелен ауылындағы мектепте директор болып қызмет істеген. Сүйікті жары Бәтжан Оразбаева да бар ғұмырын бала тәрбиесіне арнаған. Еңбек ете жүріп, өзінің ұл қыздарына да тәлім тәрбие беруге уақыт тапты. Алдына мақсат қоя білетін талапшыл жандар жанұясындағы ауыз бірлік пен ұлттық құндылықты сақтаудың арқасында ғана осындай дәрежеге жеткеніне шүкіршілік қылады. Не нәрсе келісіп пішкен тон келте болмас дейді. Не нәрсе болса да ақылдасып, келісіп, өссек, бетсек. Сенесі бе, күні бүгінгі дейін бір-бірімізге дауыс көтеріп, немесе күш көрсетіп көрмептік. Сол сізбен бізбен, айналайыммен, қарағым сұрағыммен. Сол сіз біз отбасының берекесін арттыруға сеп болды. Екеуінің өмір жолын ұрпақтары үлгі тұтты. Шаңырақтың ұйытқысы отанасы Бәтжан апа бәрінен сыйласымдылық маңызды дейді. Осы сауда мен айланып жүргенде осы жолдасым мен магазинге кіріп ел былай очередь болатын. Алдыма бір қағаз қойып кетті да, хат жазып. Кейін оқыдым ғой енді. Сол бар көңілін айтып жазған ғой енді. Үйлендік.
лығы біргеміз, біріміздің көңілімізді біріміз енді тауып, біреуіміз ренжісек, екіншіміз енді қолдап деген сияқты сонда өмір сүрдік, жақсы. Елге де енді абыройлы болдық, жұмыста да. Сүттей ұйыған ынтымақ бірлігімен, тамаша тірлігімен талайға үлгі бола білген бұл әулет көпке өнеге. Қосқария жастайына еңбек ете жүріп, бала тәрбиесіне баса мән берген. Ұрпақтары қайырлы, мейірімді болып өсті. Несіпбай ата мен Бәтжан апа қазір 9 немере, 2 шөберенің ата әжесі. Мұхаммедбек Несіпбайдың азамат осы ауылда туып өскен. Жас кезден білеміз, мына біздің қоғамдастықтың мүшесі, ауылдың биі болып қызмет жасайды. Үгілі отбасына ұсыну себебіміз бұл сөз жүзінде, біз іс жүзінде үгілі отбасы. Елге үлгі боларлық семья. Одан біз мына ақылдасып отырып, ауылдың ақсақалдарының атынан, қоғамдастық атынан, мына әкімшілікпен ақылдасып, осы азаматтың отбасын ұсынып отырмыз. Және ол оған тұрарлық. Айта кетейік, Жаркент жеріндегі мерейлі бұл отбасы бақтарын енді облыстық байқауда сынап көрмек. Елена Серікбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы, Панфилов ауданынан. Енді шартарапқа шолу жасысақ, бүгінде әлемде 8 миллионнан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 438 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 4 миллион 200 мыңға жуық науқасты айықтырып қатарға қосқан. Жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Эквадорда Сангай жанартауы атқылап жатыр. Табиғат апаты елдің 16 қаласы мен орманды жерлеріне қауіп төндіріп тұр. Жанартау Ант тауының шығысында орналасқан. Одан атқылаған от пен гүл таудың бөктеріне дейін жетті. Жергілікті билік жанартау маңында орналасқан елді мекен тұрғындарына сыртта маска тағып, барынша жабық киінуге шақырады. Өңірде көлік қатынасына да тыйым салынған. Украина билігі халықаралық әуе рейстерін қайта жандандырды. Шетел азаматтары үшін мемлекет бақылау ережелерін жеңілдетті. Алайда олар сақтандыру полисін көрсетуі тиіс. Және ең қолайсыз жағдай олар 14 күндік оқшаулаудан өтуі қажет. Бірінші шілдеден бастап Украинада әуе байланысы толығымен қалпына келеді деп болжайды. Украиналықтар үшін ең алдымен Еуропа еліне жол ашылғаны маңызды. Еуроодақ елдері де шекарасын бірінші шілдеден бастап толығымен жандандыруды жоспарлайды. Алайда Еуропаның саяхатшыларға қояр өз талабы бар. Басты критерий мемлекеттің эпидемиологиялық жағдайы жақсы болуы тиіс. Мексика шектеу шараларын жеңілдетіп жатыр. Қазір Кариб теңізі жағажайлары ашылды. Демалыс орындарында шетелдіктер қарасы біртіндеп көбейіп келеді. Сәйкесінше сақтық шаралары да қатаңдатылған. Жағажайлар мен қонақ үйлер жиі-жиі тазаланып, дезинфекцияланып тұруы тиіс. Айта кетейік, туризм Мексиканың жалпы ішкі өнімінің 8,7%-ін құрайды. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қытырбайқызы, Жетісу арнасы. Алматы облысында мемлекеттік сатып алу жүйесінде бағаны көтеру фактілері тіркелген. Бұл туралы Жетісу медиа алаңында өткен брифингте аймақтың сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет департаменті басшысының бірінші орынбасары Жандос Жұмабаев мәлімдеді. Тапсырыс беруші мемлекеттік кәсіпорындар тауарды жоғарғы бағамен сатып алып отырған. Мысалы, бірыңғай сатып алу терезесі порталына жүргізген мониторинг нәтижесінде Алматы облыстық медициналық әлеуметтік оңалту және психотерапия орталығында 5000 теңгеге бір келі ірімшік, 1350 теңге құнымен аскөк сатып алынған. Қадағалау органдары енгізген ұсыныстар нәтижесінде сатып алу тоқтатылды. Үнемделген қаражат шамамен 9 миллион теңге. Жалпы жыл басынан бері бірыңғай сатып алу терезесі мемлекеттік сатып алу порталын талдау арқылы 750 миллион теңгеден аса бюджет қаржысы үнемделіп отыр. Өзі база көрсетіп тұрады. Осынша процентке, мысалы 500%-ке риск бар деп. Біз соған көз бұрамыз. Яғни сүнген тиісті қат жолданатын болады. Әрбір мекемеге қат жолданатын болады. Қазіргі таңда енді жыл басынан қазірге дейін 761 миллион теңге қаражат үнемделді. Яғни бұл біздің департаментпен ұлттық кәсіпкерлер палатасының қызметкерлерімен бірлесіп отырып жасаған жұмыс. Алматы облысында жыл басынан бері 11 ірі орман өрті тіркелген. Шығын көлемі 1 миллион теңгеден асады. Осындай оқиғаларды болдырмау үшін төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері демалыс орталығы иелеріне түсіндірме жұмыстарын жүргізді.
Ауа температурасының күрт жоғырлауына байланысты облыста құрғақ шөптің өртену жағдайы жиілеп кетті. Тілсіз жау орманды дала аймағында жазға саяжай учаскелерінде де тіркелген. Төтенше жағдай саласындағылар табиғи апаттың алдын алу мақсатында жан жақта жұмыстар жүргізіп жатыр. Демалыс аймағындағы өрт қауіпсіздігі ережелерін түсіндіріп жүрміз. Мынау сізге жалпы ереже парақшасы. Өрт қауіпсіздігін мұқият қадағалаңыз. 13 июльде ашылдық, дайындықтар жүріп жатыр. Бізге ескерту берді. Ол ескертудің бәрін өзіміз сақтап жатырмыз. Норма жылдағыдай. Сіздерге ескерттеріңізге рахмет. Келген кісілерге, қонақтарымызға да түсіндіріп айтып жатырмыз. Өрт қауіпсіздігін сақтаңыздар. Санитарлық бәрін нормада. Орман шаруашылығы аумағындағы демалыс орталығы қызметкерлері әрдайым қызыл жалынға қарсы тұруға дайын. Мұнда кенеттен өрт шықса, арнайы құм, күрек, өрт сөндіруші құралдар секілді керек жарақтары бар. Шаруашылық аумағында өрт қауіпсіздік ережелері мен санитарлық нормаларын ережелерін бұзғандығы үшін 167 бап бойынша әкімшілік іс қарастырылған. Ол жеке тұлғаларға 10 айлық есептік көрсеткіш. Және заңды тұлғаларға 20 айлық есептік көрсеткіш пен 150 айлық есептік көрсеткіш аралығында айып пұл салынды. Жалпы қала аумағында 106 гектар орман алқабы бар. Ресми ақпарға сәйкес биыл Талдықорғанда бір орман өрті тіркелген. Оқыс оқиғаға тынығушылар жауапсыздығы негіз болған. Осыған байланысты өрт сөндірушілер табиғат аясында қауіпсіздік шарттарын қатаң сақтануды талап етеді. Рахат Рахымжанов, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу арнасы. Грек-рим күресінен халықаралық дәрежедегі спорт шебері Нұржан Нұрбеков шеберлік сабағын өткізуді қолға алды. Ол әлеуметтік желіде онлайн режимінде жалпы дене дайындығын қалай дұрыс жасау керек екендігін көрсетті. Ол алдымен дене қыздырып, бұлшық етті шыңдайтын бірқатар жаттығуларды орындады. Артынша кермеге тартылып, гір тасын көтереді. Бұл әдістерді уақытымен жасаған адам үнемі спорттық бабында болады дейді маман. Сонымен қатар ол шеберлік сабағын бейне таспаға жазып, Instagram, Facebook парақшасына салады. Мұндағы мақсаты шалғайдағы ауыл аймақ тұрғындарының да дайындықты тамашалауына мүмкіндік беру. Айта кетейік, Нұржан Нұрбеков осыдан 3 жыл бұрын ардагерлер арасында Болгарияда өткен әлем біріншілігінде жеңімпаз атанды. Биыл індет сейіліп, жарыс өткізуге рұқсат берілер болса, күзде Грузияда болатын дүниежүзілік додаға қатысуды жоспарлап отыр. Басты мақсат ол жақтан да алтын медальмен оралу. Біз әрқашанда спортсмендер жақсы жетістіктерге жету үшін әрқашанда спорттық бабымызда болуымыз керек. Сондықтан да қандай жағдайда болмасын спорттық бабымызды жоғалтпас үшін жаттығуларымызды дайындап жаттығып жүруіміз керек. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Келер күні қауышқанша аман сау болыңыздар.